Батыс Қазақстан облысына қарасты 3 бірдей аудандық ауруханада автоматтандырылған аппараттық диспетчерлік қызмет жұмысын бастады. Яғни осы жүйенің қызметін қазір Ақсай қаласы мен Теректі және Тасқала аудандарындағы жедел жәрдем бекеттері пайдалануда. Ең бастысы алғашқы медициналық көмек көрсету сапасы артқан. Федоровка ауылының тұрғыны Балзия Бекенова бұдан 25 жыл бұрын демікпе дертіне шалдыққан. Сырқатының асқынуына байланысты соңғы 5 жылдан бері жедел жәрдем көмегіне жиі жүгінуге мәжбүр. Мықты қысқанда соң шақыратын осы скорый помощын. Осы күнім осы скорый помощқа түседі. Сол укол істегенде өзіме жаңағы демікпемді ашып, кәдімгідей көңілім. Сырқат жандарды мазалайтын дерттің сырына қанық дәрігер қауымы мұндайда барынша жедел әрекет етуге тырысады. Өйткені осындай жағдайларда әр секундтың қымбатқа түсетіні рас. Мұндай шақыртуларды жүктеп жіліктеуде осыдан 3 ай бұрын іске қосылған автоматтандырылған диспетчерлік ақпараттық қызметтің көмегі ұшан теңіз. Вызовтан кейін біздер бланкілер, журналдар, карталар толтыратын болсақ, қазіргі кезде науқастың әңгімесі, паспорт мәліметтері, мекен жайы, шағымдары бәрі компьютерға енгізіліп, бір жылдай уақытта компьютерді сақтандырылады. Ең бастысы қағазбастылықтан құтылдық дейді дәрігерлер. Есесіне оған кететін уақытты сырқаттарға алғашқы медициналық көмек көрсетуге арнауға мүмкіндік туады. Бұл өте маңызды, өйткені 38 мың тұрғыны бар 12 ауылдық округке 4 фельдшерлік жасақ қызметкерлері дәрігерлік көмек көрсетуі тиіс. Диспетчерлік бекетке күніне 20 шақты шақырту түседі, ал дерт меңдеген науқастарға жету үшін жүздеген шақырым жолды еңсеруге тура келетін кездер аз болмайды. Барлық автокөліктерде GPS навигациялық құрылғылар орнатылған. Біз жедел жасағымыздың қай жерде жүргенін көріп, біліп отырамыз. Сәйкесінше көмекті ең қажет деген тұсқа дер кезінде дұрыс бағыттауға мүмкіндік туады. Әрі бізге келіп түскен шақыртулар арнайы базада ұзақ мерзімге сақталады. Автоматтандырылған ақпараттық диспетчерлік қызметінің іске қосылуын ауыл дәрігерлері жақсылықтың нышанына балап отыр. Бұған нақты дәлел биыл Теректі ауданында қан айналымы жүйесі мен онкологиялық аурулардан болатын кісі өлімінің саны күрт төмендеген. Бұл оң үрдіс жол көлік апаттарынан болатын жарақаттану кезіндегі адам өлімі санынан да көрініс табуда. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Батыс Қазақстан облысы.